Қайырлы күн, достар. Бүгін біз профориентация тақырыбында осы жастарға қызықты тақырыптардың бірі сөйлейтін боламыз. Бүгін біздің қонағымыз арнайы келіп отырған профориентолог, білім беру саласының сарапшысы, педагог Оспанова Динара Төлеуқызы. Динара ханым, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Бүгін біз енді профориентология тақырыбында, профориентология бұл енді кәсіби бағыт бағдар беру. Жалпы біздің қоғамда енді бұл жаңа үрдістердің бірі. Жалпы көп қоғамда енді белгілі, бірақ сонда да біздің көрермендерге түсінікті болу үшін жалпы профориентация дегеніміз не, ол не үшін қажет бүгінгі күні, сол туралы осы сұрақтан бастасақ. Өте орынды сұрақ. Жалпы айтқан кезде профориентация деген ол профессия, мамандық бойынша бағдар беру деген мәселені талқыланады. Бұл жерде арнайы оқытылған мамандар оқушыларға, студенттерге, білім алып жатқан және де оқуын бітіріп маман болып жұмыс жасап жатқан азаматтарға жалпы сол мамандыққа дұрыс келді ме, бұрыс келгендерін сол дұрыс жақпен бағыттау үшін бағыт бағдар беретін мамандар. Бұл мамандар жалпы қалай жұмыс жасайды деген бір сауалдар туындап отырады ата-аналар тарапынан да. Яғни бұл мамандарды мен жалпы ғалымдар деп атағым келеді, зерттеушілер. Олар балалардың жай-күйін, яғни психологиялық тұрғысынан, физиологиялық тұрғысынан да зерттейді. Ішкі жаңағы жан дүниесін барлығын ақтарып тұрып, сосын мынау қызығушылығы бар, өзінің қабілеті бар балалардың барлығын жіктеп, сараптап, синтездеп, сосын ең түпкі жаңағы нүктесін қойып беретін осы мамандар. Жалпы мамандық таңдауға көбінесе жаңағы адамдар ойлап қалады, мынау 11 бітіретін оқушылар ғана барып кеңес алу керек дегендей. Бұл үлкен бір қателік. Жалпы мамандық таңдау ол отбасынан басталады. Ол балабақша кезінен жүргізілу керек дұрыс тетік ретінде. Одан кейін мектепте бастауыш сынып деңгейі, орта деңгей дегендей әрі қарай жүре береді. Сосын ол мынау оқушылар студент болып, сосын оқу бітіргеннен кейін мынау мамандық таңдау қажет емес деп ойлап қалатын азаматтар бар. Ол жерде мен қателік деп айтамын, өйткені бізде даму үстіндеміз. Кез келген ер азаматтар, мысал ретінде әйел адамдар да маған кеңеске келіп атады. Егде тартып қалған кәдімгі жастағы, мен мамандығымды дұрыс таңдай алмай жүрмін, әлі күнге дейін дейді. Кеңес алып, өзінің дұрыс бағытын анықтап, ары қарай солай дамып жатыр. Сондықтан да мына жерде кеңес алу, кеңестен өту, мамандықты таңдау, бұл үздіксіз, яғни үдеріс. Соны айтқым келеді. Рахмет. Енді жалпы қазір енді былай қоғамда профориентация жалпы жиі естіп жатамыз, мектеп білім беру саласында. Бірақ бұл жаңа сіз айтқандай отбасыдан басталатын процесс. Мен өзім жастармен, балалармен, жасөспіріммен сұраған кезде көп адамдар енді мамандық таңдауда бір жағынан қиналып жатады, кішкентай жаста мысалы. Өйткені балалар енді, мен өзім ата-ана ретінде баладан сұраймын, мысалы, сен кім болғың келеді? Көп бала осы сұраққа жауап беру қиын. Енді түсінікті, ол кезген нәрсені айтуы мүмкін, бірақ сонда да отбасы дәстүрі, отбасыдағы алғашқы орта ғой бала үшін. Себебі профориентация енді жаңа сіз айтқан 11 сынып қана емес, біз енді кезінде 11 сыныптан бітіріп, ОБТ тапсырғанның алдында қайын тестке тапсырамыз деп таңдап жатқанбыз. Ақпарат сол кезде ғана мүмкіндік ойлана бастайды адамдар. Ал мысалы жас кезінен, мысалы бала кезден, мысалы жалпы отбасының рөлі туралы айтып өтсең, жалпы отбасы қаншалықты қазір кезде қатты әсер етіп жатыр осы мамандық таңдауда, сіздің ойыңызша? Жақсы сұрақ. Енді отбасы қалай көмектесу керек деген сұраққа бірінші жауап берейінші. Отбасы мүшелері, анасы болсын, әкесі болсын, ата-әжесі болсын, жалпы мамандықтар бойынша еркін түрде, ашық түрде барлық ақпаратты беру керек. Ол мамандық жақсы, жаман деп бөлудің қажеті жоқ.
әр мамандықтың өзінің қызығы да бар, жаңағы қиын жағы да бар, барлығын айту керекпіз. Сосын мамандықтарды кейбір ата-аналар бүйтіп бөледі. Мен мысал ретінде қаржыгер экономистпін, әкең де сол салада жұмыс жасайды, сондықтан да сен де сол мамандыққа барасың, немесе дәрігерлер бізде жиі кездесіп жатады. Мен дәрігермін, сен де дәрігер боласың дегендей. Осылай бір қателесетін ата-аналар да бар. Сондықтан да бұл жерде ата-аналарға өздеріне бір әрқашан кеңес кезінде тоқтау салатыным бар. Балаға сіздер керісінше ақпаратты дұрыстап беріңіздер, ал ол жерде таңдау жасау баланың өзіне байланысты. Үйде 5 бала болса, 5-еуі де әртүрлі. Соның 5-шісі, ең кенжесі сіздердің жолдарыңызбен мүмкін қаржыгер бола ма, мүмкін дәрігер бола ма, сосын соны ары қарай жалғастырады. Бірақ та 4-еуі 4 түрлі сала таңдау мүмкін. Ол әрине де баланың ішкі жаңағы түйсігіне байланысты, қабілетіне байланысты. Ән айта алмайтын баланы қалай әнші қыламыз? Ет пен қанды ұстай алмайтын адамнан қалай дәрігер шығарамыз? Міне, мәселе сол. Сондықтан да ата-ананың басты рөлі ол балаға жан-жақты ақпарат беріп, оны жаңа қолдап, сүйемелдеу. Бұл ең негізгісі. Жақсы. Енді бірақ білмеймін, көп жағдайда мысалы әлеуметтану тұрғысынан мысалы әлеумет, қоғам, жалпы орта қатты әсер етеді дейміз мысалы адамға. Сондықтан алғашқы оның ортасы отбасы, үйде көрген нәрсені енді ата-анасы дәрігер болса, мұғалім болса, әрине ол осы ортада өседі ғой. Кезінде мынау ұлы даналар, ақындардың еңбектерінен де біз білеміз, оларға әсер еткен енді сол ортасы мысалы, мысалы Пушкинді, Абайды деп мысалы кітаптың арасында өскен, немесе интеллектуалдардың арасында сол сияқты ол да әсер етеді ғой, әлде бізде мен тереңірек үңіліп жатсам да айтпеңіз, бірақ менің ойымша мүмкін генетикада мысалы, онда біз жоққа шығара алмаймыз, генетикалық орта, әлеуметтік тұрғысынан, бірақ сонда да кейде біз көріп жатамыз басқа салаға кетіп жатқан балаларды. Жақсы, онда мынандай бір келесі жалпы сұрақ, осы жастар бүгінгі күнге оралсақ, жастардың бүгінгі қиындықтар туралы, жалпы бүгінгі біздің қоғамда мамандық таңдауда қандай негізгі мәселелер бар сіздің ойыңызша? Ең алғашқы сол ең негізгі мәселе балалардың мамандығын дұрыс таңдамауында. Сол сүймеген мамандығына, біреудің айтуымен келген мамандығына түсіп алады да, содан кейін ойлана бастайды. Мен дұрыс келдім бе? Ол біріншіден мамандығын дұрыс таңдамаған оқушы, студент сабаққа да келіп жарытпайды. Ол ақпаратты да дұрыс ұқпайды. Ол ақпаратты дұрыс алып оқымаған маман ертең қандай маман болады деген келесі үлкен яғни мәселе туындайды ғой. Одан кейін ол жұмыс орнына барып жұмыс жасайды. Бұл моментте өзімізде күнделікті өмірде көріп отырамыз, ондай азаматтар жұмысқа да немқұрайлықпен қарап, психолог тұрғысынан, яғни жүйкесі тозып жүреді. Ол жұмысқа да жаңағы сіңімсіз, отбасына келеді де, ол атмосфера отбасына келіп, ұрыс-керіс шығатыны бар, ақша дұрыс табылмайды. Өйткені оны ләззат алып жұмыс істейтін бағыт емес. Өстіп ары қарай жалғаса береді. Жалпы бүкіл проблема, менің ойымша, қоғамда осы мамандықты дұрыс таңдамаудан шығып отыр ғой. Содан кейін мынау үйлі болу, отбасы болу, сол кезде де осы проблема мамандыққа тағы да тіреледі. Егер де адам мамандығын, яғни өзінің қалауымен таңдаса, ол қалаумен барған кезде де ол кез келген жаңағы мамандыққа мен жай ғана хочу, қалаймын деп қана бармайды ғой. Ол бала өзін тексеру керек қой. Яғни мамандық таңдаған кезде мен оқушыларға да айтарым, түрлі қосымшалар, жаңағы үйірмелер бар. Солардың барлығына қатысыңдар. Суретке барыңдар, спортқа барыңдар, металлургия жаңағы заводына қатысты жаңағы инженерлердің дайындайтын кішігірім бір қосымшалар, жаңағы үйірмелердің түрлері бар. Ораторлық жаңағы шеберлік сағат, шешендік өнерге байланысты тағы да осындай журналистерге арналған, медицина жаңағы саласы бойынша да үйірмелер бізде көп. Соған барып қатысып көріңіздер, дәмін татыңыздар деймін. Содан кейін бала өзі қолынан келетін іске қарай тартыла бастайды.
Әрине ән айтатын бала ол әншілікке тартылады, актерлық қасиеті бар бала соған қарай тартылады, өстіп өсіп жүре береді. Дәрігер деген кезде де жаңағы түрлі лабораторияға барып экскурсияларға мектеппен бірге шығып соны қызығып қараса, менің мүмкін осы дәрігерлікке икемділігім бар шығар дейді да, мектепке келеді де сол биология мен химия пәніне жаңағы назар аудара бастайды да, соның ішіне тереңдеп кіріп кетеді. Әнші бала болатын болса, ол музыкаға тереңдейді, қосымшасына барып ата анасынан жаңағы сұрау салып, мені осында жазыңдар дейді. Ғалым, физик немесе инженер балалар, олар да түрлі үйірмелер бар бізде қазір. Мысалы ретінде оқушылар сарайында үйірмелер көп, конструкция жасау, робототехника бар, дрондармен жұмыс жасайды. Сол жаққа қарай бағыттасақ, түрлі бағыттар. Сондықтан да баланың қалауына да жаңа құлақ асып, сол жаққа беріп, бірден жаңағы орысша айтқан кезде прочувствовать, прощупать дейді ғой, баланы сезу керекпіз. Балаға да еркіндік беріп, сезіп көр, сен кімсің дегенде еркіндік беру керекпіз. Бірақ бейберекет енді анаған барып көр, мынаған барып көр емес, бала ата-ананың өзі де сезеді ғой, немесе жаңағы мұғалімнің өзіне де сұрауға болады. Менің баламның икемділігі қай жаққа, қай бағытқа қарай деп. Сондықтан да ол педагог, ол жай мұғалім емес, пәнін оқып жатқан, ол терең бір психологияға үңілетін мамандар ғой. Сондықтан да әр мұғалім өзі де сынып жетекшісіне айтып, мынау баладан жақсы математик шығады екен, ертең политехникалық жаңағы ғылымдар саласындағы мамандыққа барса жақсы болар еді деп осылай айтып отырады. Ол педкеңес деген бар, талқылайды оны. Бір бала жаңағы гуманитарлық, жаңағы тілге жақсы екен, шет тілдерін жаңағы қағып алып жақсы оқиды дегендей. Бұның барлығы да мектепте ол сараптамадан өтіп, бір-бірімен кеңесіп, ақпарат алмасып жатады. Осындай кезде арасында мектепте олимпиадалар бар. Математиканы нашар білетін баланы математикаға жібермейді ғой, это жаңағы олимпиадаға жібермейді ғой. Географиясы тамаша баланы ол географияға тартады. Онда мұғалімнің өзі де, 15 мұғалім болса, әр пәннің мұғалімі өзіне де бала қарап, соны баланы жаңа шыңдап ары қарай дайындай береді. Ол да профориентацияның алғашқы қадамдары болып табылады. Яғни отбасыда ата-ана да баласына назар аударып, икемділігі қай жақта екен деп өзі зерттесе жақсы, бала зерттейді, педагог зерттейді, және де ол қоғамға шыққан кезде де мына университеттер көбінесе бізде шақырып атады ғой, колледждер, университеттер ашық есіктер күнін жасап, балаларға лабораторияларын көрсетіп, заводтың жаңағы түрлі аспаптарын, машиналарды қойып бәрін көрсетіп атады. Сонда балалар да барып қолмен ұстап көріп, соны жаңағы көрсе деген бір ой бар ғой. Осындай жағдайда егер де біз өзімізде дайындап берсек, балаға да сәл болса да мамандық таңдауға ыңғайлы, жеңіл болар еді дегендей. Сосын ақпарат көздері, яғни газет, журналға, интернет жаңағы желісіне де біз мамандықтар туралы да ақпараттарды көбірек салғанымыз жөн. Бала таңдау жасасын. Сосын бірақ та арасында бұрыс ақпарат беретін көздерге де біз назар аудару керекпіз. Оны да сынып жетекшісі, мектептің профориентатор мамандары да бірге отырып талдау қажет. Осылай ғана біз балаға берілетін ақпаратты да сүзгіден өткізіп отырып дайындап берсек, онда баланың адаспауына бір жақсы бір жағдай жасар едік деген сөз. Енді Қазақстанда бізде кәсіби бағдар беру мәселесі енді дамып жатыр, енді ғана кіріп жатыр дегендей, оны да мен атап кеткім келеді. Оқу ағарту министрлігінің қолдауымен, жоғары оқу министрлігінің қолдауымен ондай жобалар жасалып, қазір тәжірибелер де жасалып жатыр, оқулықтар да жазып, әдістемелер енгізіп жатырмыз. Оның барлығында енді бір күнде ол дайын болды, ол барлығы дұрыс деп айтуға да ол қателік. Өйткені ол ғылыми түрде жазылып, ол әдістемелік тұрғыдан ол зерттеліп, оны кәдімгі тәжірибелік түрде мектептерге жіберіп, ол тексерістен өту керек. Содан кейін ғана соңғы қорытындысы қойылған кезде нағыз мынау әдістемеміз дұрыс, осымен жұмыс жасаймыз деп мектептерге таратылады. Ол енді жасау процесі міне болып жатыр. Жалпы өзімнің ойым осындай. Қазір кезде барлық мектептерге арнайы мұғалім профориентолог деген штат енгізіліп жатыр, бүкіл мектептерде арнайы сағаттар бөлініп жатыр деген жалпы жаңашылдықтар бар қазір білім беру жүйесінде. Жақсы, енді осы жерге қосарым, негізінде мынау кәсіби бағдар беруші лауазымы, яғни енгізілді құжатқа. Бірақ барлық мектептерге ол штат ашылған жоқ. Әлі ашылмаған мектептер бар.
жалпы өкімет бірақ осыған мұғалім, назар. педагог, профориентолог деген мұғалім статус Маманның статусы бар, ол бар. тұр, бірақ та штат ретінде барлық мектептерге бөлінбеген. Ол жайлы да мынау ескерсе деп ойлаймын үкімет. Біз қазір кешеуілдеп қалмау керекпіз, тездетіп оны енгізіп, штаттық жаңағы жоспар бойынша тарифін белгілеп, оны біз тездетіп, жеделдетіп осы үдеріске енгізу керекпіз. Ол керек, Иә, ол керек, міндетті түрде керек. Және де мен өзімде тілшілермен де мынау бағдарламаларға қатысқан кезде, сұхбат берген кезде де айтып кетемін, бір мектепке кемінде 3 маман, яғни профориентатор бөлсе деген тілегім бар, өйткені бала саны өте көп. Тек қана жаңа семинар жасап, сосын мынау жалпылай ақпарат беріп, сонымен ғана шектелгеннен гөрі әр баланы немесе мини топпен қабылдап, жаңа 3 бала, 5 баламен қабылдап, жеке-жеке назар аударса екен деген бір өзім тілегім бар. Өйткені маған да кеңеске көп оқушылар келеді, түрлі мектептерден келеді. Сондағы сұрап, әделеп тұрып сұраймын мен, мектепте профориентатор деген маман бар ма деген кезде, міне мәселе сода туындап тұр. Ата-анасы айтады, біздің мектепте жоқ дейді. Бір ата-ана айтады, бізде бар дейді. Бірақ ол кісінің бір адамның басына шаққан кезде 500 оқушы, 1000 оқушы, 2000, 3000 оқушыға дейін барады. Енді 9-шы сыныпты қосқан кезде ол сан көбейе береді. Ол мамандар үлгермейді деді. Иә, біз экскурсияға барды, колледжге, университетке барып таныстырған деді. Ол үшін рахмет дейді. Жаңағы түрлі эксперт мамандармен, әртүрлі салалардың мамандармен кездестіріп жатыр. Ол да рахмет дейді. Бірақ та әр баланың өз жеке кейсі бар ғой. Ол мамандықта жаңағы бағыты бар, оның ішінде талай мамандықтар отыр дегендей, соның барлығын бізге жекеше баланың өзіне талдау психотестін алып, мамандық бойынша, бағдар бойынша жаңа пәннің жақсы білуіне байланысты, дайындығына байланысты, бұл зерттейтін мәселе өте көп қой. Бір мамандық таңдау үшін біз бір отырған кезде 7, 8, 10 әдістемеге дейін қолданамыз. Көрдіңіздер ғой, ол өте қиын жүйе. Сондықтан да бұл жерде бір маманның өзінде бұл атқаратын жұмысы өте ауыр. Осы жақтан мен кемінде 3 маман бөлсе деген бір өзімнің бір әрқашанда бір сұранысымды білдіріп отырамын. Жақсы, бірақ ол да бір тамшы сияқты бір теңізге көп адамдарды қамту, енді адамдармен жұмыс жасау әрине. Енді мынау жастардың жиі жасап жатқан қателіктеріне қатысты ойды әңгімеміз бөлсек, мен жалпы өзім жиі байқаймын, бізде енді өзім де мысалы университетте оқыған кезде, жас 10 жыл, 20 жыл бұрын абитуриент болған кезде бізде мынау престижді мамандықтар болды, және аса қатты былай престижді емес, және тіпті оған түскісі келмейтін мамандықтар да көп. Қазірде де бар, білем. Осы мамандықтар жайында енді көп ақпарат біле бермейді. Бір жағынан мемлекет тарапынан мемлекеттік грант бөлініп жатады, мысалы. Ол әрине қажетті мамандықтар, мысалы ауыл шаруашылық саласындағы ветеринария, басқа да мамандықтар туралы. Бірақ мысалы заңгер, экономист, жаңа есепші сияқты қаржыгер, қазіргі мынау престижді мамандықтар біздің жастар көп барады, соған үміттенеді. Бірақ ол жерде грант саны аз, сонымен олар грантсыз ақылы түрде ме, әлде кейін басқа амалдарын тауып, енді ата-анаға әрине бұл үлкен салмақ бір жағынан, иә. Сондықтан осы тұрғысынан жалпы елімізде грант саны өскенімен, жалпы мен де жалпы байқаймын, жиі былтыр қателеспесем, ең көп грант бөлінген жыл болған, 80 мыңға жуық қателеспесем. Соның өзі көбі техникалық ғылымдар дейді, сосын екінші орында мұғалім, педагогикалық, медициналық қажетті, енді мен оған дұрыс деп ойлаймын. Және соңғы кездері IT саласына көп. Ол да бір престижді, сәнді, мода дейді, мысалы жастар үшін қызықты, мысалы мамандықтар. Бірақ алдағы уақытта еңбек нарығына әрине ол мамандықтар қажет бола ма, қажет болмай ма, ол екінші сұрақ, неге, қандай тағы басқа қателіктерде қазір жастар
жасап жатады осы мәселеде. Сіз осымен келісесіз ба, әлде қазіргі кезде басқа да жастардың мынау қателіктері бар ма осы мамандық таңдауда сіздің ойыңызша? Өзім зерттеуім бойынша қателікті негізі ата-ана жасайды екен. Оқушылар арасында ветеринар боламын дегендері де бар. Бар, иә? Бар. Ауыл шаруашылық техникасын жаңағы саласында жұмыс істейін дейтіндер де көп. Сондай мамандық таңдаған кезде ата-аналар керісінше оны неге таңдап жатырсың? Заңгер болсайшы, қаржыгер болсайшы деп өздері кәдімгідей басқа бағытқа бұрып алып кеткен кездерді мен көп көремін. Осындай моментте қастарында кәсіби маман отырған дұрыс. Мысал ретінде мен де өзім кәсіби бағдар беру саласына келгенімде ол бір күндік мәселе емес. Мен де жоғары оқу орнында сабақ беремін. Жалпы балабақша, орта мектеп, колледж, университет, мұғалімдерге кәсіби біліктіліктерін арттыру курстарымен, сосын ары қарай басқа да деңгейлерде жұмыс жасап келемін. Мысал ретінде университет пен колледжде тексеретін аккредиттеу агенттіктерінің маманымын, кеңесте отырамыз. Сонда сабаққа келген студенттерді өзіне қыркүйекте басталады ғой, енді қазір басталды. Әр студентпен бұл мамандыққа неге түстің деп мен кәдімгі сұрақ қоямын. Кез келген мамандық болсын. Бір оқушылар, яғни ата-анам осыған түс деп маған мәжбүрледі дегені бар, немесе кеңес берді дейтіні бар, немесе мен жолдас қызыммен осы мамандықты таңдап отырмыз, бірге бір группада, бір мамандықта, бір университетте оқып, бір партада отырғымыз келеді дегені бар. Сонда ана баланы, басқа баланы зерттесем, біреу жаңағы әнші қыз болады, екіншісі жаңағы психологияға икемді қыз болып тұр. Екеуі екі түрлі. Бірақ та анау топтық жұмыс, командалық дегендей ғой, енді мен құрбымды қалдырмаймын, бірге оқимыз дегендей. Солай еріп келетіндер бар. Немесе бізге енді университеттерге енді нашар бір баға бермей қойын, кейбір университеттер бар, мынау құжат тапсыруға келген кезде бала мен ата-ана мынау мамандыққа келеміз деп шешім қабылдап келеді. Ал ана университет ол мамандыққа бармаңдар, ол қайтесіңдер деп айнытып жіберетін кездер де бар. Ол мәселені де мен жаңағы жоққа шығарғым келмейді. Қабылдау комиссия кезінде. Ондай кезде мен ата-анаға да өзім айтып тастаймын, сондай моменттер болып қалса, сіздер жоқ деп таңдаған мамандықтарыңызды жазып, соны ғана белгілеңіздер деймін. Осындай кездер болып тұрады. Сосын мынау модный, сәнді мамандықтар дейміз ғой. Сол мамандықтарға құлақ асып, бізде университет, колледж қазір көбісі де бизнес көзіне айналып кетті ғой. Ол жерде де қымбатырақ мамандықтарды біз жарнамалаймыз. Маркетинг деген ұшып тұр, керемет ұрып тұр. Келсең маман боласың, тез оқытып береміз, бүйтесің, сөйтесің деген кездерде бар. Оған да көп алдана бермеу керек. Өйткені мамандық таңдаған кезде онда ата-ана да оқушыда зерттеу керек. Жалпы хедхантерді қарасақ, қандай мамандықтар бізге қажет дегендей, сондай бір әлеуметтік өзде жеке кішігірім ғана зерттеу жасап алу керек. Қаншама гранттардың санын да санап, статистика бойынша да оны да зерттеу керек. Қанша жаңағы маман юристтер, яғни заңгерлер, экономистер шығып жатыр, олар жұмыс тауып дұрыс жұмыс істеп жатыр ма, жоқ па дегендей. Элементарлы түрде өзіңіздің тұрып жатқан үйдің ішінде де көршілеріңізді зерттеуге болады. Қай мамандықты алып жатыр, жұмыс жасап жатыр ма, еңбек ақысына дейін сол жерден салғастырып, салыстырып қарауға да болады. Яғни осылай-ақ кәсіби бағдар беруші маманға бармай-ақ өздеріңіз де іштеріңізден былай зерттеуге болады, жалпы айтқан кезде. Сондағы қателік жаңағы сәнді, престижный мамандықтар деп алдана бермеу керекпіз. Өйткені олардың көбісі ертең біріншіден бәсекеге қабілетті маман болсаңыз ғана сіз үстінде тұрасыз, яғни сұранысқа ие болып қаласыз. Қалғандарыңыз енді 10 адамның 2-і ғана жұмысқа орналасады да, 8-і балаларды кейде ренжітіп сөйлеймін, базарға барып тәшкі айдаймыз, немесе газель айдаймыз деп, мен бір әріптестерім бар, ол кісілер осылай сөйлейміз. Сондықтан да сіздер, яғни біріншіден қабілеттеріңізге қарау керексіздер, яғни осы мамандыққа саймын ба деп, біріншіден оқи аласын ба барып түскеннен кейін, осын оқуды бітіргеннен кейін сол мамандықта жұмыс істей аламын ба, менің қабілетім жете ме, оны жалпы айтқан кезде кез келген адам машина құрастай алмайды ғой, соған бәрін тексеру керексіздер деген. Себеп өте көп, жан жақты қарау керекпіз.
зерттеу де әртүрлі болады дегендей. Сондықтан да осы. Иә, енді мен де келісемін. Жалпы адам жастар енді мамандық, мысалы, иә, заңгер, басқа да болғысы келеді, сосын бірақ оқиды, диплом алады, бірақ дипломмен жұмыс істемейді. Көп жағдайда қазіргі енді статистикада белгілі ғой, соған байланысты қазір мемлекет те осыған қатысты қадамдар, зерттеулер жасап жатыр. Сондықтан жастардың мамандық таңдауында маған, иә, қызықты бұл жалпы олардың қателіктері. Иә, мен көп ойлаймын, жалпы бұрын ата-аналардың қалауы болса, қазір кішкене жастар өз еркіне келе жатқан сияқты деп қалаймын. Себебі бізде кейде студенттерден, жастардан сұрағанда шын мәнінде шынайы ма жауап, шынайы емес пе, ол екінші мәселе. Әрине, бірақ көбі тренд келе жатыр жалпы. Себебі енді өз өміріңді, өз болашағыңды жоспарламасаң, өзін жоспарламасаң, енді сен үшін басқа біреу шешім қалдырмайды ғой. Осы шепте осындай бір мен 5 түрлі бір қағидамды шығарғам. Мүмкін тыңдап отырған, көріп отырған көрермендерге бұл пайдалы ақпарат болады. Мамандық таңдаған кезде біріншіден әр бала мен осы мамандыққа жаңағы сай болатындай менің бойымда сол қабілет бар ма деп өзін өзі тексеру керек. Өйткені айтып отырмын ғой, тіге алмайтын адам ол тігінші бола алмайды. Сурет алмайтын адам ол суретші бола алмайды. Адаммен сөйлесіп жаңағы қан, етпен жұмыс істей алмайтын бала ол медицинаға бара алмайды. Онда да қабілет бірінші кеңесте, жаңағы кезеңде. Екіншісі, мен енді осы жаңағы айттық қой, модный мамандықтар деп. Сұранысқа ие мамандықтар деп тағы да бөліп жатырмыз осы жылы. Сіз сұранысқа ие мамандықты іздемеңіз деймін мен. Сұранысқа ие маман болып болыңыз деп мен айтам. Иә, сәнді деген модный заңгер бола беріңіз. Бірақ сіз ең мықты заңгер болсаңыз, сіздің клиентіңіз көп, сіз кәдімгі жұмысыңызда өте жақсы жүріп өрге өрлейсіз. Нарықта бәсекеге жаңағы қабілетті. Ол қазір бәсеке туралы да айтып кетемін, мен екен жұмыс берушілермен сөйлесеміз ғой, сонда үш өзінің критерийін айтқан. Екіншісі сол болды. Үшіншіден, яғни мен осы мамандыққа түсу үшін қандай дайындықтан өтуім керекпін деп балада ойлану керек. Алма-піс аузыма түс деп жатудың қажеті жоқ. Ол іздену керек. Мен жақсы маман болу үшін нені оқуым керекпін дегендей, оқуға түсу үшін қай орталыққа барайын, қай кітапты барып оқиын, еңбектену керек деймін. Одан кейінгі келесі критерий, жалпы мынау кейбір оқушылар бізде оқығысы келеді, кейбіреусі оқығысы келмейді. Бізде ата-аналар жаңағы күштеп тұрып бір диплом алып беруім керекпін осы балаға ертең, қазір көзім тірісіз кезінде деп айтатыны бар. Сонда мен ата-аналарға да тоқтау салам. Бала өзі кейде оқығысы келмесе, 1 жылдық бір тайм-аут беру керек. Ол осознание дейді ғой, түйсік ояну керек. Мен оқуым келе ма, жоқ па? Оқығысы келмесе, ол жұмыс жасасын, ойлансын, үйде жатса да өзі білсін, көрсін. Оны сол басынан өткеру керек. Ал дайын деген оқушы өзі тұрады да, сосын келесі жылы ұбт-ға немесе шетелдік университеттерге дайындықтардан өтіп, грантқа түсіп кеткен талай оқушыларды білемін мен. Сондықтан да уақыт бар. Қате мамандық таңдап, сөз салып, оқи салып, сосын қол қусырып, жұмысым жоқ деп отырғаннан гөрі, немесе мен өмірімде не қалаймын, білмеймін де деп отырған адамды жинағаннан гөрі, одан да 1 жыл, мүмкін 2 жыл, 3 жылға дейін отырып, кәдімгі ойланып, жұмыс жасап, бір ана жұмысқа барып, мынау жұмысты өстіп көріп, сосын мамандық таңдағанда оқушылардың көп. Сондықтан да бұл жерде мен оны қателік деп санамаймын. Жалпы айтқан кезде мамандық таңдауда қателеспесек деген осы бір тілегім бар. Сосын мынау аккредиттеу агенттіктерінде де мынау орталықтарында кеңестерде отырамыз. Сонда жұмыс беруші орган бар ғой, яғни банктың директоры бар, ішкі істер министрлігі деген бар, түрлі салалармен жұмыс істеген кезде жұмыс берушілермен сұхбат өткіземіз. Сонда мен мындай сұрақ қоям ғой. Жалпы біз енді университеттер сіздерге қандай мамандар дайындап берейік? Қандай мамандар жаңағы қажет сіздерге деп сұраймын мен. Сондағы жұмыс беруші адамдар бүйтеді. Біріншіден, мынау
біз мынау hard skills дегенде, яғни диплом бойынша білімге қарсы емеспіз. Ол біріншіден алып шығу керек, ол міндетті түрде дейді. Екіншіден, сол диплом бойынша білімін жаңағы дұрыс меңгеріп шықса, соның қабілеті жетіп жатса дегендей. Үшіншіден, мына коммуникациялық дағдылары жақсы дамыса дейді. Бізде жастар қазір сөйлемейді. Мектептің өзін алатын болсақ, тақтаға шыққан оқушы сөйлемейді. Есеп сұрасақ та, сөздесіп бар, соны дауыстап тұрып шығара алмайды. Мазмұндап бер дейміз, оны да айтып бере алмайды. Шығарма, мазмұндама жазу мәселесі тіпті төмен бізде. Міне, коммуникация. Адам мен адам қарым-қатынасы бізде төмен, мәдениеті төмен болып жатыр. Сөйлесе алмайды. Банкқа мысал ретінде жас студенттеріміз, яғни практика тәжірибеге келсе де, жас маман болып келсе де, клиент қабылдай алмай жатырмыз дейді. Сөйлесе алмай жатырмыз дейді. Міне, университеттер бізге сондай маманды дұрыс дайындап берсе екен дейді. Әйтпесе өзіміз тәжірибе жасап, баланы өзіміз, түлекті өзіміз үйретіп жатырмыз. Мынау сұрақ қоясың, мынау сұрақтан кейін мына жауап бересің дегенде өстіп айтып жатырмыз дейді. Міне осындай. Келесі бір мәселе психологиялық тұрғысынан, яғни жас түлектер, мамандар берік болып келсе дейді. Бізде қазіргі нервысы шытындап келеді ғой әр маман. Стресске жаңағы шыдамайды, төзімсіз болып жатыр. Бірдеңе ұнамай қалса, жаңағы болды, мен жұмыстан шығамын деп өтініштерін жазып, міне түске дейін өзім көзімше де ондай болды. Жас мамандар келіп жатады, түске дейін жұмыста болды, түстен кейін түскі асқа кетті де, мен болды жұмыс істемеймін, сау болыңыздар деп телефонға хабарлама жазып, немесе звондай салған кездер болды. Міне көріп отырсыздар ғой, яғни бұл жерде жұмыс ол бізде түсіндіру керек, біз ол оңай нәрсе емес. Қиын. Оған да сен төтеп беруің керексің, сен қоғамдасың, адамдармен жұмыс жасайсың дегенде. Соның барлығынан осы шақтардан дайын болып келсе екен деген кәдімгі осындай өздерінің ұсынысы да тілегі бар. Бұл жұмыс берушілер. Енді тыңдап отырсаңыздар, жұмыс берушілер қандай адам, қандай маманды қалайды, яғни біз де соған сай болып, дайын болып шықсақ, міне сонда керемет маман боламыз. Негізі қазіргі кезде жастар бір орында, бір жұмыс жерде жиі байқаймыз, көп жұмыс істемейді. Бір-екі жыл, бір-екі ай жұмысты ауыстырып жатады. Сондықтан жастардың бүгінгі жағдайы түсінікті. Мен енді әдіс тәсілдерге көшсек, мысалы профориентолог маман ретінде, мысалы, бізде енді бұл жас сала болғандықтан, қазіргі кезде қоғамда қарасам профориентологтардың оқытатын, дайындайтын бір университеттер әлі мұндай мамандық жоқ. Бірақ профориентолог деген арнайы сарапшылар, мамандар бар. Олардың жалпы құзыреттілігі, олардың жалпы сізден өзіңізден бастаса, жалпы осы салаға сіз қалай келдіңіз, неге бұл сала сізге қызықты болды, сосын әрі қарай осы тақырыпта енді профориентологтың негізгі әдіс тәсілдері туралы сөздер жалғастырсақ, бірінші өзіңізден жалпы қалай профориентолог деп осы салаға келдіңіз, осы сұрақтаңыз. Жалпы менің өмірімде мамандығымды таңдауға көмектескен менің ұстазым, қазақ тілі пәні мұғалімі Гүлназ Бекетовна деген кісі. Ол жайлы мен әрқашан айтып отырамын. Осы өзімнің менің мамандығыма деген махаббатымды олимпиадаға қатыстырып, яғни оятқан болатын. Міне, бағыт бағдар беріп, көрсетіп, үйретіп дегендей. Содан кейін өзім отбасым, яғни дәрігерлер. Ата-анам әрине мен оның барлығын басынан өткердім. Ол аспаннан алынған мәселе емес. Мүмкін акушер-гинеколог немесе стоматолог боласың ба, лор-врач боласың ба деп ұсыныс түсті. Сосын мен әке-шешеме қарап отырып, мен сіздерді сыйлаймын, құрметтеймін. Бірақ та мен пән жағынан болсын, өзімнің махаббат жағым, қабілетім жағымнан болсын, мен медицинадан алғыс адамын дедім. Әрине, оқушыларды қазір айтатын шығар, оқып берем, әкем, шешем дедім мен. Бірақ ол диплом ертең кебеже сандықтың түбінде жатады, мен бірақ жұмыссыз жүріп, басқа тағы да оқып, 4 жыл, 5 жыл өмірімді оқуға тағы жұмсаймын дедім. Олай болмас үшін сіздер маған бір еркіндік беріңіздер, маған сеніңіздер. Менің қалап отырған мамандығым осы педагогика деп, сол жаққа қарай оқуға түстім. Бұл, яғни бір. Сол енді оқуға түстім, әрине де мамандығымды сүйіп келгеннен кейін мен сабақты да жақсы оқыдым. Тағы да университетке барған кезде
профессорлар тамаша адамдар екен. Сол махаббатын ары қарай өршітіп, енді керемет кеңмен дамытып, білімді жетілдірді. Әрине енді қараңызшы, енді мамандығын дұрыс таңдаған адам ол дұрыс жұмыс жасайды деген сөз. Одан кейін университетке барып сабақ бердім, жас маман болып. Алдыма осындай түрлі студенттер келді. Ол студенттерге қарап отырып, оларға да сұрақ қойдым. Мамандығыңды дұрыс таңдап келдің ба? Мынау сенің мамандығың ба дегендей. Ол балалар да бүйтіп шайқалып тұр. Жоқ, иә дегендей, білмеймін деген жауаптар болды. Өстіп мен қарап отырып, әр оқушымен, онда мен кафедрадан, сосын декан орынбасары қызметіне атқардым, сосын жастар саясатын басқарғам. Онда әр студентпен жеке отырып, мен білмеймін, қазір уақытым жетпейді, ол кезде жас болдым ба, әр студенттің проблемасына еніп, жеке профориентация өткізіппін ғой. Сондағы қате түскен мамандығын ата-аналарын шақыртып отырып, басқа университеттерге ауыстырып, немесе университеттің ішінде жаңағы мамандықтарын ауыстырып, өстіп жылжытып отырыппын. Өстіп менің екінші жаңағы тәжірибем, практикам осылай өтті. Біреу өзіме арнайы, екіншісі сол студенттермен, үшіншісі ол жалпы аккредиттеу кеңестерінде отырып, университеттер мен колледждерді тексере отыра, оқу бағдарламалары, мамандықтың іштікі мазмұнына жаңағы, сосын сыртқы жаңағы қабығы, оболочкасы университеттердің өздерін зерттей бастадым, колледждерді зерттей бастадым. Проблема қайда, не болып жатыр, неге мамандарымыз дұрыс шықпай жатыр деген. Ол келесі бір кезең болды. Сосын мынау төртінші кезең, жұмыс берушілермен кездескен кезде де ауыр сұрақтарды қойдым. Енді қандай маман керек, дайындап берейікші, енді сұраныстарыңызға біз жауап беру керекпіз ғой дегендей. Міне осылай кезең-кезеңімен өте отыра мен өзімді байқадым. Жалпы сарапшы деңгейге дейін жетіппін ғой мен. Бізде жаңағы жарнама жасамаймын, кез келген университетке жаңағы колледжге дедім. Мен солардың бәрін талдап, рейтингісі бір бөлек, ол ресми түрде мына жерде бар, оны оқыңыздар, көріңіздер деймін. Бірақ та мен өздеріне тағы да кеңес берем, кафедра құрамын зерттеңіздер деймін. Көбінесе жастау мамандар болса, шетелден оқып келген мамандар болса, соларға көбірек жақындап, сол кафедрасы бар университеттерге көп көңіл бөліңіздер деймін. Бірінші. Екіншіден, жарнамаға жаңағы сүйеніп, ойбой әдемі университет екен деп қарамаңыздар дедім. Кампус онша емес болса да, бірақ ішіндегі жаңағы мұғалімдер мықты сабақ беретіндер бар. Соларды зерттеңіздер. Ашық есіктер күндері бар, соларға барыңыздар. Инстаграм бар, қазір Фейсбук бар, оны зерттеңіздер. Студенттері бар, туған туысқандарыңыз, таныстары бар, олармен де сөйлесіңіздер дедім. Ол студенттің сөзі де ол өте қазір бір керемет, бір бағалы. Өйткені олар бағаны мықты береді. Сол барлық жағынан қарайсыздар. Сосын грант бөлу мәселесінде қай университеттерге грант көбірек бөлінеді, оны да зерттеңіздер деймін. Әкім гранты деген бар, ректордың өз гранты бар, атаулы гранттары бар. Оны қалай берілетіне дейін бәрін зерттейсіздер де, сосын осылай ғана өздеріңіздің соңғы нүктелеріңізді қойып, таңдауларыңызды жасайсыздар деймін. Енді жалпы профориентацияға келу жолы өте ұзақ, бірақ ол сапалы түрде өтті. Әр деңгейде зерттей отырып өтті. Оқушыларды практикаға, студенттерді практикаға жіберген кезде де бірге барып отырдым. Оның барлығы да көз алдында өтті. Сосын мықты маман ретінде де өзім талапшыл болғандықтан да алдынан өткен әр студенттің де мықты маман болып шығуына өзім жаңағы басты критерий қойдым да. Қатал түрде оқытып шығарып, енді қазір өз қолымнан өткен студенттерге де мен жауап бере аламын. Мықты маман дегендей. Әр маман, сіз өзіңіз де мысал ретінде бүгінгі біздің видео жасап жатқан маманды өз ісіне жауап беріп жатса, медицина жаңағы бүгін дәрігерге барып келдім, ол дәрігер де өзінің жұмысына жауап беріп тұрса, АЭС станциясын салып жатқан мамандар, немесе ішінде жұмыс жасайтын әр маман өз жұмысына жауап беретін болса, бізде кез келген жүйе жақсы жұмыс істеп кетер деген ойдамын. Міне көріңіз, жауапкершілік болу керек. Ол баланың мамандық таңдауына әсер ететін, әрине ол жауапкершілігі жоғары жаңағы адамдар ғой. Жауапкершілігі жоқ адамдардың ортасында бала жүріп қалса, көрдім ғой бұл мамандарды, түкке жарамайды. Мүмкін ол жаман жағын көріп қалды да, жақсы жағы не дейді оны? Көрінбей қалған шығар. Сондай нәрседен кейін кейде бала айнып қалатыны бар. Онданда әр адам өзінен бастаса екен деймін. Отбасыдағы ата-ана, яғни отбасы институты дұрыс дамып, ақпараты дұрыс бере берсек, бала сұраған кезде дұрыс жауап берсек, міне барлығы осыдан басталады. Мектепке барсақ, алдында тұрған сабақ беріп отырған мұғалім де өзінің талабына сай болса, колледж университетке барған кезде де бәрі талапқа сай болса, оларға қарап отырып, баланың өзі де мен де осындай болғым келеді деп
айтады. Міне университетке барған кезде де мұғалімдерге мен қарап отырып, мен де ол кісі сияқты шаш жинасам, бұл кісі сияқты пиджак киіп сабақ берсем деген арман болды ғой. Мен де ол кісі сияқты кандидат болғым келеді, профессор болғым. Мен соған қарай өзім жетеледім. Кез келген бала да өстейді. Мен де жаңа балаларыма да айтамын ғой, студенттерге, балаларым деп атап кетемін. Құрметті студенттер, болашақ мамандар, мықты маман болыңдар, кәсіби болыңдар. Онда біз ертең өзіміздің болашағымыз үшін жаңағы күмәнданбаймыз, жаңағы не дейді ғой, бір ойланып, бір күмән келтіріп, ертең қайғы мұңға кіріп кетпекші дедім мен. Қай маман болсаңыздар да. Ең бастысы, мен жалпы былай ойлаймын, адам егер өз мамандығын дұрыс таңдап, жаңа сіз айтып жатқан, және ертең болашақта жаңа өз кәсібін, жұмысын, қызметін тек қана жаңағы функционалын ғана тұрғысынан емес, ал жалпы өмірі, адамның өмірі ғой бір жағынан, ол өзінде өз-өзін жарату, іске асыру, өзінің потенциалында, әлеуетінде. Ал егер әр адам демек, кез келген адам мысалы соған жеткізіп, жұмыстан ләззат алып, жұмысқа қуана барып, өзінің несін атқарса, әрине біздің қоғамымызда одан есе дами береді деп ойлаймын. Келісем, дами береді. Мына әрқашанда қайталайтыным, әр адам таңертең оянған кезде өзі рахмет айтып ояну керек, сосын жұмысқа қарай асығу керек. Және жұмыстан кешке жақын отбасымен қауышысуға асығу керек деймін. Ал жұмысын жақсы көретін адам, ол мамандығын дұрыс таңдаған адам деп есептеймін. Ол ең бақытты адам. Мысалы, мен де шаршамаймын, мен түрлі жұмыстарым бар. Әріптестерім де сұрақ қояды, апай, сіз шаршамайсыз ба деген. Қалай шаршайсың, егер де бұл іс маған ұнап тұрса? Айтқым кеп тұрса, істегім кеп тұрса дейміз ғой, ол әдем болып шыққан сайын, біреу одан жаңағы ғибрат алып шықса, мен ләззаттанамын дедім. Мен шаршамам, керісінше осыдан энергия жинап отырмын деймін. Сол сияқты қолөнер шебері де жаңағы әдемі бұйым жасап шықса, оны қарап отырып ләззаттанады ғой. Сосын оның тағы да несі одан есе шабыттанады да, ол тағы да басқа нәрсе шығарады. Композиторлар да солай. Ол әдемі өлең шығарды, ән шығарды, оны ән шығып, әдемілеп тұрып, оны сахнаға шығарса, ол да ләззаттана отырып, сахнадан жаңағы залдан тыңдап тұрады да, мен түні бойы ұйықтамай келесі бір әнін тудырады. Машина жасайтын мамандар мысалы ретінде, конструкторлар, машина халыққа ұнады дейді. Міне немістердің Volkswagen алатын болсақ, қайсысы Toyota бар нәрсе ретінде. Ол халыққа ұнаған соң, ол тағы да басқа машинасын әдемі қылып шығара береді. Айфонның өзі де ол сұранысқа ие телефон болып шықты, өйткені ол біздің қажеттілігімізге жарады. Сол сияқты біз бренд мамандықтар емес, бренд маман болу керекпіз. Міне, мен қазір қуанатын жаңағы балалардың жаңағы ветеринар дәрігер болғым келеді деген мен естіген кезде, мен кәдімгідей бүйтіп аузымды ашып қарап қалдым. Охо дедім, біздің балалардың жаңағы түйсігі ауыса бастады дегендей. Неге десем, мен біріншіден жан-жануарды жақсы көремін дейді. Екіншіден мен әкем фермер дейді. Мен әкемнің қасында отырып, соның кәсібін жалғастырып, яғни оған ветеринар керек екен, малдар ауырған кезде емдеуім керекпін ғой, мен өзімнің кәсібімді айналдырып алып шыққым келеді. Ал егер фермерлік жаңағы шаруашылық жақсы дамыса, бізде ол шаруашылық дамиды деген сөз. Міне көрдіңіз ғой, кішкентай ғана, титімдей ғана мына аспект ары қарай бір үлкен бір жүйенің күшті дамуына әкеледі деген сөз. Димаштың өзін мысалға келтіру керек. Ата-анасы оны қолдады, әнші шығарды. Бізде бір кейбір ата-ана бар. Консультациядан кейін бұл бала шығармашыл екен, әншілікке немесе актерлікқа жақсы екен. Ой құрсын, ол ертең бұзылып кетеді, ол ертең нан таба алмай кетеді дегенде пікір естимін. Ол конфликті ситуация профориентация кезінде көп болады. Мен мамандарды да өзім сөйлескен кезде дайындап отырамын. Ондай мәселе болған кезде саспаңыздар деп. Біз оны барлығын түсіндіру керекпіз. Ата-анаға да бөлек отырып түсіндіретін кездер бар. Кабинетке кіргізіп алып, баламен бөлек түсіндіріп, сосын екеуінің отырғызып кәдімгі мәмілеге келтіретін кездер бар. Мұндағы айтатыным, жалпы ата-аналарға да осы кезде бір кедергі жасайтыны бар. Шынайы бір өмірде болды. Ата-ана орталыққа баласын ертіп келді. Ресепшнде жаңағы администратор сұрап жатыр, мамандығыңыз қандай бейінді пән, таңдау пәнін белгіледіңіздер, айтыңыздар, сол топқа отырғызайық дейді. Бала бүйтіп ата-анасына қарады, ата-анасы бүйтіп баласына қарады. Сөйтсе мамандық таңдамапты әлі. Ол ұбт, мен сізге айтайын, қыркүйектің кезі емес те, бұл ақпан, қаңтар айының кезі, бұл 3 жыл бұрын болған нәрсе.
Сосын мен бүйтіп қарадым да, сосын әкесі айтады, ол инженер болады, ол инженерлікке бару үшін қандай 2 пән таңдау керек деп сұрай салды. Соған жаза беріңіздер деп ана балам бүйтіп итере салды. Сосын мен бүйттім да, құрметті ата ана, мен балаңызды бір жарты сағат мына кабинетке апарайыншы, қазір мен талдап берейінші дедім. Мамандығы дәл осы ма жоқ па деп талдап бердім да, сөйтіп шығарсам, мамандық тіпті инженериядан алыс, яғни актерлық мамандық болып тұр ана балада. Сосын әкесіне барып айтып жатсам, келісім шартты жасаңыздар, мынау мамандық екен деп айтсам, кәдімгі жерде ұрыс басталды. Сен қайдан білесің, мен баламды мен саған қарағанда жақсы білем дегендей осындай сөздер айтылды. Сосын ата-ананың өзін жеке кабинетке келіп мен талдама жасап бердім. Сосын баласымен бірге кіргіздім да, сосын дөп-өтір нүктесін қойып, сонымен біз жеңдік. Ата-анасы сол баланың қабілеті қай жаққа жаңағы көбірек сол жаққа қарай біз жібердік. Ол бала Жүргенов университетіне, яғни грантқа түсті, 3-ші курс оқиды қазір. Әке шешесі кейде бір хабарласып, инстаграммен сөйлесіп қаламыз, апай рахмет, жалпы біз баланы дұрыс түсінбеппіз, негізі осы екен деп біз бұғау салып ұстап алмағанымыз дұрыс болыпты, мен ризамын деді. Содан кейін өзінің тағы да 2 баласын алып келіп, қазір университеттерде грантта оқып жатыр, өз мамандығын кәдімгі талғап, мамандықтарын жақсы көріп оқып жатыр. Біреу дәрігер болды, біреу физика мұғалімі. Міне көрдіңіздер, отбасында да 3 түрлі бала болып шыққанымыз. Онда да осындай нәрсені көрген сайын, міне мен сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапты, бар қалан деп балаға айтам мен. Абай жай айтқан жоқ. Біз бір кірпішпіз. Ана бір кетікте тұрған бір кірпіш жетіспей тұрсыншы, бір әдемі емес қой. Қоғам ол толықтай жаңағы аяқталмаған болып тұрады ғой бір процестер. Ал егер бәрі адам өз орнында тұра қалса, біздің экономика да жақсы дамиды, саясат та керемет болады, медицина да, педагогтеріміз де мықты болады деген сөз ғой. Осы барлығы өз орнында тұрса, керемет боламыз деп. Мен өзім сондай сенім артам. Студенттерге де айтатын, мықты маман болшы деймін, жақсылап жұмыс істеші дедім. Басқа ештеңе керек емес. Сосын ең бастысы адам болып қал деймін. Ең бастысы адам болып қал деймін. Сонда қоғам да дұрысталады деген сөз. Жалпы осы. Жақсы. Тағы мынау қысқаша сұрақ енді. Методиканы айтып емес. Методика жайында сіз қысқаша айта аласыз ба әлде? Методика жайлы сұрақ деген кезде жаңа айттым ғой, методикалар. Жалпы методика жайында сіз былай жастармен жұмыс жасау кезінде айттыңыз ғой енді. Мен өзімдікін айтып кетейін, бірақ басқалардікін айтпай ақ қояйын. Ол жарнама болады. Ол әлі дұрыс па бұрыс па, мен бұрыстығын көп көрдім, оны сынамай ақ қояйын. Ол ертеңде өздеріңізге де контент ретінде аса негативті бір эмоция тудырар, мүмкін ертең дұрыс емес. Онда мен нәрде сіз методиканы өзіңіздің жұмыс істейтін бір өзіңіздің жалпы жастармен жұмыс істейтін жаңа тәжірибеңізбен бөлістіңіз ғой, сонда сұрақ жауап жалпы енді жұмысыңыз көрініп тұр, бірақ қазіргі кезде мынау жастармен жұмыс жасау әдіснамасы туралы өзіңіз жиі қолданатын әдістер мен тәсілдер туралы бөліссеңіз, сол туралы айтып берсеңіз, қандай қазіргі кезде әдіс тәсілдер қолданылады осы профориентациялық жұмысында? Жалпы өзімнің мысал ретінде келтірейін. Авторлық жобам бойынша тестім бар. Қазіргі кезде өкілетті органда ол мақұлдануда. Егер де барлығында дұрыс болып сараптамадан өтіп жатса, мемлекетке жалпы мұғалімдерге үйретіп, сол әдіспен жұмыс жасауға кеңес берер едім. Оны мен сатпастай едім. Егер де мемлекет тарапынан қолдау тауып тапса, оны әр мектепке әдістемелік құрал ретінде тарату менің негізгі қазіргі бір көздеп отырған бір мақсатым болып тұр. Ол жерде әдістемеде баламен сұхбат жасау, сұрақ жауап дегендей тестісі болады бөлек, және де сол комплекске мектептердегі балалардың университет колледждерімен белгілі жаңағы маман иелерімен кездесу, жаңағы ол жерге де сол кіріп отыр. Өзімнің авторлық жобам бар, мысал ретінде сенбілік профи-тайм деген. Сонда әр сенбі сайын түрлі мамандармен, яғни бағытқа 7 бағытты жасап алдым. Бір аптада мүмкін заңгерлермен кездестік, ол жерде адвокат, прокурор, соты бар, нотариусы бар, барлығын жинап алып, сол кісілермен әңгімелесетінбіз. Оның өзінде де мен көбінесе жас мамандармен жұмыс істегенді жақсы көрем. Шақырамында ол мамандар ұбт-сын қалай тапсырғанына дейін, неше рет құлап қалып,
нешінші мәрте, үшінші рет ұбт тапсырғаннан кейін оқуға түскеніне дейін айтып береді. Университетке түскен кезде қалай жүресің, қалай сабақ оқисың, жаңағы мынау кезең-кезеңмен сессияның не екеніне дейін, қай мұғалімдермен қалай сөйлесу керексің, барлығын айтып береді. Жалпы тек қана мамандығын ғана жаңағы жарнамалап немесе сол туралы ғана ақпарат беру емес, студент болуға дайындау мәселесін біз көп көтереміз. Сосын ол адамдар да өз кейстерімен бөліседі. Мен бірден грантқа түсе алмадым, мен ақылға да түстім, бірақ мен жақсы оқығаннан кейін университеттерде ректордың гранты бөлініп атады, немесе жаңағы грантта оқи алмай, немесе мамандығын қате таңдап басқа мамандыққа ауысып жаңағы грантын университетте қалдырған оқушылар, студенттер бар. Соның грантын бізде университетте ойнатып, мен соны жеңіп алдым. Сол үшін студенттер жақсы оқыңдар деп кәдімгі үгіттейтін сондай кейстер болды. Немесе шетелдік жаңағы жобалар бар, сол бойынша, немесе мынау бізде компаниялар бар ғой қазір. Мынау энергетика саласы бар, мұнай саласы бар, газ саласы бар, жаңағы түрлі-түрлі жаңағы салалардың өз жаңағы гранттары бар. Яғни баланы оқытатын. Сондайлар солар туралы ақпаратпен бөліседі. Сосын шетелге түсу үшін қандай бір компаниялар бар, солармен жұмыс істепсіз, сенің жаңағы мындай шансың бар деп, оның да бәрін талқылап береді. Көрдіңіз ғой, онда бір аптасына жаңағы сенбі сайын осындай мамандармен сөйлескен кезде балалармен олар тірі сұхбат жасайды. Олардың өзі сахнада отырмайды, ол балалардың ортасында отырады. Осындай бір аудитория жасап беретін. Кілең дәрігерлерді жинаймын бір аптада, ол жерде кардио, нейрохирург, пульмонолог, терапевтісі бар, жаңағы судебный медицинасы бар, барлығын отырғызып қоямын. Сосын әр оқушыға кім жақын, кім немен жаңағы қызығады, сол маманға келіп өзінің сұрағын қойып, жаңағы нөміріне дейін, инстаграмына дейін алып кеңесіп отырады. Немесе оқушының өзі 9, 10, 11 оқитын оқушылар сол маманның жұмысына барып жұмыс істеп, бір күннің сол жаққа барып атқарады. Жаңа айтып attым ғой сіздерге сұхбат кезінде. Қай мамандыққа немесе салаға қызығады, сол мамандықтың иесіне жақындап сол жерде кішкене жұмыс істесе, ұстап көрсе деймін мен. Мен медицинада көп жұмыс істедім, яғни етті ұстап көру керек деп мысал келтіретінмін. Дәрігер болам десем, сол жаққа бар деймін. Mesela заңгер болсаң, біздің адвокаттар да өздері шақырып отыр жаңағы оқушыларды. Міне сенбі күні мен мынандай бір процеске барам, немесе мынандай құжаттар дайындаймын офиске, сен кел, көр, мен қалай құрастыратынын көрсетемін дейді. Немесе онлайн сотқа қатысам, қасымда отырып тыңдап отыр. Ол сенікі ма жоқ па, сен көресің. Bir нотариус айтады, мен мындай жасаймын, сен көр дейді. Онда да бір заводқа да шақыратыны бар. Сосын мынау дрон жасайтын жаңа компаниялар бар, сол жақтың адамдарды шақырғаны бар. Ақпараттық қауіпсіздік қызметінде жұмыс істейтін адамдар бар, айтишниктер. Олар да келіп кәдімгідей ақпарат алмасты. Яғни кейбір бізде мамандықтар бар ғой, жоғары оқу орнының бітірудің де қажеттілігі жоқ мамандықтар бар. Ол мамандар да ол қыр-сырын айтты. Бізде бір стандарт тұрады ғой, тек қана университет бітіру керекпіз дегенде, бізде колледж деңгейінде де оқып, соның дипломымен де керемет маман болып, жақсы өмір сүретіндей де жаңағы деңгей бар. Ондықтан да біз оны жоққа шығармау керекпіз. Тіпті мына осы жылда біз жұмысшы мамандықтар жылы деп атағанбыз. Яғни ол тапшы мамандықтар бізде көп. Еңбек ақысы 500-ден аса 1,5 миллион, 2 миллионға дейін жететін мамандықтар бар. Колледжді бітіріп ақ солай жұмыс істеуге болатындар бар. Ондықтан да бұл жерде қорқудың қажеті жоқ. Бәрін көру керек, істеу керек. Қабілет болса, ынта болса, және жұмысына деген адалдық болса, бәрі де алдыда. Сосын бір кейбір студенттер, оқушылар бар, апай, мен айына 1 миллион, 2 миллион табатын мамандық керек деп кәдімгі солай тапсырыспен, заказбен келеді. Мен сонда айтамын, тыныш тұра тұр деймін. Отыр деймін. Сен бірінші қай маман екенін анықтап алайық дедім. Сосын сол мамандықтың осындай бәленбай миллион алатындай деңгейіне жету үшін не істеуің керексің, соның бүкіл жолын айтып берем дедім мен. Өстіп көрсетемін. Сосын ғана дейді да, тынышталып, тыңдап, кеңестен өтіп, сосын басқаша оймен шығатын оқушылар менде өте көп. Ондықтан да осындай дәрежеде кеңес жасап, баланы толыққанды талдап шығатын мамандар көбірек болса, жаңада алдында да айтқандай, біз мықты маман, кәсіби мамандар шығарсақ, еліміз де гүлденер еді. Яғни жаңағы кәсіп иесімен кездесу ол маңызды, иә, қажетті бір компонент, иә, қазіргі парфюмерология жұмысында. Жақсы, енді қысқаша алдағы 5-10 жылда сіздің болжамыңыз бойынша, енді сұрақ әрине түсінікті, мен жалпы сіздің жастар үшін, иә, біздің көрермендер үшін жалпы қандай мамандықтар
сіздің ойыңызша мынау топ 5 топ 10 қандай жаңағы алдағы уақытта мамандықтар сұранысқа ие болады? Сіздің қалай ойлайсыз жалпы сіздің тәжірибеңізге сүйене отырып? Сұраныстан түспейтін мамандықтар бұл медицина, педагогика болады. Одан кейін мынау ауыл шаруашылық, политехникалық мамандықтар, IT мамандықтар. Бірақ IT мамандықтардан енді жалпы айтқан кезде қатты жабысудың қажеті жоқ. Біз мүмкін 20 жыл, 30 жыл IT мамандықтарын көбейтіп, қазір оларды енді басқа салаларға енгізіп жатырмыз. IT-ді медицинаға енгізіп жатырмыз, IT-ді заңға, барлығын енгізіп аламыз, роботталған, программаланған дәрежеге дейін жеткіземіз. Сосын бізде айтишниктер қажет емес болып қалады. Міне, ол бізде толқын сияқты ғой. Бұрын заңгерлер керек болды. Заңгерлер бізбен қазір жасты құрдастар әлі зейнетке шыққан жоқ қой. Әрине олар зейнетке шықпаса орны босамайды деген сөз ғой. Онда заңгерлердің толқыны толып тұр деген сөз. Ауыл шаруашылық бізде қазір тапшылық болып тұр. Қазір біз сол жақта толтырамыз. Дәрігерлер бізде толық, бәрі нормально, біз профицит деп айтамыз, бірақ та білікті мамандар жоқ. Сондықтан да біліктілігін арттыру керекпіз. Оқытып, шетелге жіберіп, қайдан алып кеп дегендей ғалымдарымызды көбейту керекпіз. Содан кейін педагогика бізде де маман көп. Көп шығарамыз біз. Бірақ олар жұмыс берушіге жетпей жатыр, немесе жеткеннің өзіне сапалы болмай жатыр. Көңіліміз толмайды. Ондан олар сапасын қазір біз жоғарылату үшін мынау шекті балында көтеріп жүрдік қой. Педагогика мен медицинаны оны әдейілеп жасадық. Өйткені бұрынғы жаңағы 40 балмен түскен мамандар бізде қазіргі кезде көрініп тұр. Біз бала оқытып жатқан кезде медицинада да бәрі көрініп қалды. Енді сол талап бізде жоғарылаған сайын олардың біліміне деген талапты да біз сол деңгейге көтеру керекпіз. Ондан да мамандықтарды қазіргі престижный, модный деп бөлгеннің өзінде де ескертіп қояйын деп жатыр ата-аналарды. Ол толқын сияқты. Бұрынғы кезеңдерде басқаша болды, қазір басқаша, ол өзгермелі түрде тұрады. Енді айтишниктер қазір бәріне енгізіп алғаннан кейін, соның айтишниктердің бір 10-15% қалады, өйткені бір айтишник, бір программистке 100 компания тұрады да, солар тек қана техникалық тұрғыдан оларға көмекші ретінде қарап, мына жер дұрыс болмай қалды дегенде бір пультта отыратын адам ретінде ғана болады. Ал басқа айтишниктер не істейміз дегенде, ол біздің қазіргі юристтер, заңгерлер сияқты экономистер болып болады. Сол кездегі болашақ кәсіби бағдар берушілер уже айтады, қазір бізде айтишниктер көп жұмыссыз жүр дегендей мәселені заңгер мен қаржыгерлерді біз айтып отырмыз, сондай деңгейде ол кісілер сосын айтады, талқылайды. Оны сол көре жатармыз. Ондықтан да ол тоқтамайтын үздіксіз процесс. Ол әлемдік процесс. Ол басқа дамып кеткен мемлекеттер одан өтті. Енді біздің кезегіміз келді. Сосын ол өстіп өзгеріп отыратын нәрсе. Какой-то бір моментте бізде медиктер азайып қалады, педагогтер азайып қалады. Сондай кезеңге жетеміз. Жақсы, рахмет, келісем, жалпы IT саласы бұл жалпы дағды, бұл бір сала, енді барлық салаларда болашақта енгізіледі. Сондықтан барлығымыз IT маманы болуымыз керек кезінде. Заңгер, өз құқықтарымыз бәріміз білуіміз керек, сол сияқты. Сізге көп рахмет, Динар ханым. Бүгін біз жақсы талқылау болды деп ойлаймын. Профориентация, кәсіби бағдар беру бойынша жақсы бір кеңестер айттыңыз, өзіңіз тәжірибеңізбен бөлістіңіз. Сондықтан алдағы уақытта да осындай подкасттарда, сұхбаттарда көруге әрқашан дайынбыз. Көп рахмет сізге келген үшін. Біз енді осымен аяқтаймыз. Бүгінгі біздің подкаст эпизодымыз тамам. Келесі біздің подкасттарымызға жазылып, лайк басып, қолдап жатсаңыздар көп рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.